Сәлеметсіздер ме? Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін ерекше қызылшадан салат дайындаймыз. Ол үшін бізге осы ингредиенттер керек болады. Қызылша және киви, жер жаңғағы, мейіз, оливковое масло. Барлығын тазалап аршып аламыз. Бұлардың дәмі қызылша мен кивиді қосқан кезде ерекше дәм береді. Осындай әдемі салат дайындаймыз. Барлық ингредиенттер тазалап, аршып аламыз. Ол үшін бізге 1 киви, 3 қызылша керек болады. Қызылшаны да, кивиді де осылай қылып, 4 бұрышты қылып турап аламыз да, бір ыдысқа салып жинай береміз. Киви, қызылша, мейізді ірі болса, осылай 4-ке бөлсеңіз болады, болмаса 2-ге бөліп қоссаңыз да болады. Одан соң зәйтүн майы, яғни оливковое масломен араластырып аламыз. Бір-біріне сіңу керек. Дайын болған салатымызды ыдысқа саламыз. Оның бетін әрлеу үшін осындай жер жаңғақпен әрлейміз. Дәмі өте керемет болып шығады. Қызылша, киви, мейіз, жер жаңғақ салатымыз дайын. Ас болсын.